Қазарларыңызда жаңалықтар студияда Жамбыл Зинолла. Қасым Жомарт Тоқаев еліміздің мұғалімдерін кәсіби мерекемен құттықтады. Ұстаздар балаларға білім беріп, ұрпағымызды отаншылдық рухында тәрбиелейтін керемет жандар. Еліміздің лайықты азаматтары мұғалімдерге әрқашан қолдау көрсетеміз деп жазды Қазақстан президенті өзінің Твиттердегі парақшасында. Солтүстік Қазақстан облысына дипломмен ауылға бағдарламасымен барған жас дәрігерлерге 1,5 миллион теңге көтерме ақы беріледі. Биыл бұл мүмкіндікті 90 маман пайдаланып, еңбек жолын ауылдан бастады. Олардың тұрмыс тіршілігін тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы біліп қайтты. Қандай шағымдармен келдіңіз? Айта беріңіз. Бір-екі күннен бері басым ауырады. Арайлым Қалменова биыл Қожахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ Түрік Университетін бітіріп, отбасымен оңтүстіктен солтүстікке көшіп келді. Жас маман тұрғын үймен қамтамасыз етіліп, аудандық ауруханаға жұмысқа орналасты. Бізге өте тиімді, себебі біз осы жаққа келгеннен кейін жолдасым, балам үшеміз әрқайсымыз 88 мың теңгеден алдық. Емхана бар, тек қана дәрігер жетіспейді. Біз келдік, бүкіл жағдай жасалған. Енді халықтың жаңа денсаулығын көтеруге атсалысып жатырмыз деп ойлаймын. Биыл Аққайың аудандық ауруханасына Арайлыммен бірге 6 жас дәрігер келіп, тапшы мамандардың орнын толтырды. Қазір кезекте азайды дейді тұрғындар. Раньше были огромные очереди. Бұрын кезекте көп отыратын едік. Бір дәрігерге кіру үшін бірнеше рет келетін едік. Қазір түске дейін қаралып кететін болдық. Тамаша. Жас дәрігерлерді ауыл аймақтарда құшақ жая қарсы алады. Солтүстік Қазақстан облысында оларға 1,5 миллион теңге көтерме ақы беріледі. Жалпы бізде облыста 230-дай маман жетіспейді дәрігерлер. Ол көбінесе акушер-гинекологтар, анестезиолог-реаниматологтар және жалпы тәжірибедегі дәрігерлер. Осы келген 90 мамандардың көбісі осы жалпы тәжірибедегі мамандармен қатар жаңа педиатрлар, терапевттер және хирургтар. Осы арқылы біздің жаңа облыстағы 35%-дай жаңағы қажеттілікті жаптық. Биыл дәрігер медбикелердің жалақысы 30%-ке көтерілді. Президент Қасым Жомарт Тоқаев жолдауында дипломмен ауылға бағдарламасын қаржыландыруды 20 миллиард теңгеге жеткізуді тапсырды. Солтүстік Қазақстаннан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев, Хабар 24. Атыраудағы жаңа туған нәрестенің өліміне қатысты еліміздің денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов мәлімдеме жасады. Министрлік қылмыстық іске қатысты тергеу жұмыстарының толық аяқталып, сот шешімі шыққанын күтеді. Бұл жағда еліміздегі дәрігерлерге қатысты теріс пікір қалыптастырмау керек, өйткені ақ халатты абзал жандардың басым бөлігі өз антына берік, деді ведомство басшысы. Қазір қылмысқа қатысты екі дәрігер қамауда отыр, енді перзентхана жұмысын жүргізуге басқа өңірлерден қосымша дәрігерлер тартылады. Жағдайды толық бақылауда ұстау үшін өңірге денсаулық сақтау министрінің орынбасары Ләззат Ақтаев аттанды. Еске сала кетейік, кеше Атырау облысы перинаталды орталығының басшысы мен дәрігері жаңа туған нәрестені тоңазытқышқа салып өлтірді деген күдікке ілінген болатын. Перинатальном центре облысының двое врачи арестованы. Облыстық перзентхананың екі дәрігері қамауға алынды. Енді операция жасайтын екі ақ дәрігер қалды. Облыс басшысы қосымша акушер-гинеколог жіберуді сұрап отыр. Біздің ғылыми орталықта мамандар бар, бірақ олардың кейбірі перзентханаға барудан бас тартты. Өйткені бұған дейін ғылыми зерттеу орталығының акушер-гинеколог дәрігері ауданға шығып, операция жасаған үшін үстінен қылмыстық іс қозғалып, дәрігерлікпен айналысуына тыйым салынды. Осылайша біз дәрігер тапшылығы туралы айта тұрып, олардың жұмыс істеуіне өзіміз тыйым салып жатырмыз. Сондықтан кез келген жағдайды жан-жақты саралап барып шешім қабылдау керек. Сосын осы қылмыстың жасалуына не себеп болғанын анықтап, соларды жоюымыз қажет. Бүгін таңертең сағат 11-дің шамасында Ақтөбе облысында оқушы тасымалдайтын автобус апатқа ұшырады. Оқиға қаладан 13 шақырым қашықтықтағы солтүстік айналма жолда болған. Алдын ала мәліметтер бойынша Ақтөбе қаласының нөмір 9-шы мектеп гимназиясының 18 оқушысы мен 9 ата-ана отырған автобустың жүргізушісі жол ережесін бұзып, Nissan жеңіл көлігімен соқтығысқан. Жеңіл көліктің жүргізушісі Тәжікстан азаматы. Осы апат салдарынан автобус жолдан шығып кетіп аударылды. 16 оқушы дереу емханаға жеткізіліп, оның екеуі ауруханаға жатқызылды, сондай-ақ ересектердің үшеуі зардап шеккен. Шетелден бірер ақпар. Румынияның оңтүстік шығысында шағын автобус пен жүк көлігі соқтығысып, 10 адам опат болды, тағы 17 жолаушы жарақат алған. Оқиға Яломица уезіндегі Сфанту Георгия ауылының маңында болды.
Мұнда жүк көлігі белгісіз себептерден қарсы жолға шығып кетіп, шағын автобусты соққан. Қазір тергеу жүріп жатыр. Жергілікті билік қаза тапқандардың саны өсе түсуі мүмкін екенін айтады. Үндістанның Кашмир аймағында лаңкестік әрекеттен 10 адам жараланды. Оқиға Анантна қаласында болды. Мұнда лаңкестер шаһардағы мемлекеттік мекеменің жанында граната жарған. Шабуылды ешқандай лаңкестік топ мойнына алған жоқ. Оқиғадан кейін полиция қаладағы қауіпсіздік шараларын күшейтті. Түркия Сирияның солтүстік өңірі Евфрат өзенінен шығысқа қарай әскери операция жүргізуге дайын. Президент Режеп Тайып Ердоған осылай деп мәлімдеді. Анкара бұл арқылы Түркия шекарасына жақын Сирия аймағын күрт жасақтарынан тазартып, онда қауіпсіздік аймағын құрмақ ниетте. Содан кейін 2 миллион босқынды орналастырмақ. Айта кетейік, тамыздың 7-сі күні ақш пен Түркия сириялық мигранттар үшін осы елдің солтүстігінде қауіпсіздік аймағын құру туралы келісімге келген еді. Оның ені 30, ұзындығы 480 шақырым. Солтүстік Корея Йонбюндағы ядролық орталықты жапса, президент Дональд Трамп санкцияларды уақытша алып тастауға дайын. Бұл туралы Ақ үйге сілтеме жасап, Тайм газеті хабарлайды. Басылымның жазуынша қазанның бірі күні ұлттық қауіпсіздік кеңесінің отырысында осындай ұсыныс талқыланған. Мақсат Пхеньянмен арадағы тоқтап қалған келіссөзді қайта жандандыру. Айта кетейік, кеше Швецияның Лидингео қаласында ақш пен солтүстік Корея өкілдерінің кездесуі өтті. Бұл ақпан айында екі ел басшысының Ханойдағы нәтижесіз аяқталған келіссөз деңгейінгі алғашқы бас қосуы. Ғазиза Жұбанов атындағы Қазақ мемлекеттік ішекті аспаптар квартеті Чайковский атындағы Мәскеу консерваториясында концерт қойды. Қазақстандық өнерпаздар бұл еңбектерін көптеген жыл осы топқа ұстаздық еткен танымал виолончельші Валентин Бердинскийге арнады. Квартет Ресей астанасында 2-1 кеш өткізді. Оның бірі Мәскеудің ұлттар үйінде болды. Айта кетейік, Ғазиза Жұбанов атындағы Қазақ мемлекеттік ішекті аспаптар квартеті көптеген халықаралық байқаулар мен фестивальдерге қатысып жеңімпаз атанған. Репертуарында әлемдік деңгейдегі туындылармен қатар қазақ композиторларының да шығармалары бар. Ұжым Еуропа мен Американың танымал сахналарында өнер көрсетіп жүр. Бүгінгі кештің айырмашылығы өзіміздің ұстазымыз Квартет Барлинаның жетекшісі кезінде болған профессор Валентин Александрович Берлинский ұстазымыздың аралығына тағзым етіп келдік. Бұл идея бұндай концерт ұйымдастыру бірнеше жылдан бері болған, бірақ кішкене қаражат жағы шешілмей, енді биыл біздің мәдениет және спорт министрлігінің қолдауымен бұл идея жүзеге асты. Таразда Ұлы Жібек жолының жандануы мен тарихи маңызы талқыланды. Халықаралық конференцияға Ресей, Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан және Қазақстанның ғалымдары, тарихшылары, жазушылары қатысты. Іс-шара Қазақстан халқы ассамблеясының Жібек жолындағы әңгімелер 2019 мәдени жобасы негізінде ұйымдастырылды. Жетекшісі Мұрат Әуезов тарихшылар Ұлы Жібек жолын қайта жандандыру туралы ойларымен бөлісті. Мәдени құндылықтарды сақтау мәселесін талқылады. Спикерлер барлық қабылданған шаралар туризмді дамытуға, туристік маршруттар құруға және Орталық Азия елдері арасындағы ынтымақтастықты нығайтуға бағытталатынын атап өтті. Уровень бесед на шелковом пути отличается тем, что Жібек жолындағы әңгімелер деңгейі әртүрлі. Оларды өз ойларымызбен таныстыру оңай емес әрине. Біз бүгін Жібек жол тарихының сабақтарын талқылаймыз және сонымен бірге мұны жастармен бірлесе жасап отырмыз. Өйткені бұл Қазақстандағы биылғы жастар жылы аясында ерекше маңызды болмақ. Қазақ киносы оңтүстік Кореяда көрсетілді. Пусан халықаралық кинофестивалінде «Барымташылар» фильмінің премьерасы өтті. Сөйтіп, Қазақ-Жапон жобасы көрермендер мен кино сыншыларды несімен қызықтырды. «Барымташылар» премьерасын тамашалаған оңтүстік Кореядағы тілшіміз Владислав Цой айтады. Кан қаласын мойындатқан қазақ актрисасы Пусанға да табан тіреді. Оңтүстік Корея жұрты Самал Исламовны көптен күтіп жүрген. Пусан халықаралық фестивалінде ол түскен «Барымташылар» фильмінің әлемдік премьерасы өтті. Фильмде Самал Исламова отағасыз қалған әйелдің ролін сомдайды. Актрисаның айтуынша оның кейіпкері позитивті, және бұл роль оған «Айка» фильмдегіден гөрі жеңілірек болған. Мен осы фильмде Айканы түсіру кезінде келіскен едім. Түсірілім Алматы облысында өтті. Басты қиындық осы аймаққа келіп кету болды. Көрермен фильмді көріп, қандай қорытынды жасады деп ойлайсыз? Адамгершілікті, адам өмірін бағалау керек деген есте сақталса жақсы болар еді.
Барамташылардың ең қиын миссиясы әйгілі жапон актері Мирай Мариямаға жүктілген. Ол бейтаныс ел тұрғынының бейнесін жеткізуі керек еді. Мирай асыраушысыз қалған отбасына көмектесетін қайраттың ролін сомдайды. Мен түсіріп алаңына келгенде қазақша бірде бір сөз білмедім. Бірақ тынымсыз жұмыс істеп, кейбір сөздердің мағынасын білмесем де ойнауға тырыстым. Көрермендер қателік болса мені кешіретті деп үміттенемін. Мен барынша тырыстым. Қазақтың кей сөздерін жапон режиссері Лиса Такеба да жаттап алған. Ол Барымташылар фильмінің арқасында Қазақстанды жете таныдым дейді. Фильмде отбасы отағасынан айырылады. Болмаған кеңес одағының ыдырағанын және Қазақстанның тәуелсіздік жылдарында қалай дамығанын еске түсіреді. Біз фильм түсіру идеясынан бас тартқымыз келген, бірақ режиссер Ирлан жастарға жаңа көзқараспен қарауды ұқтырып, байыпты көзқарасын байқатты. Біз фильмді соның тәжірибесіне сүйене отырып түсірдік. Фондық режиссермен ол кісі бұндай кино түсірмеген. Оның алдында оның көбінесе кинолар бәрі кішкене фантастик түрде болған. Бірақ ол өте осындай формада кино түсіргісі келді. Сондықтан біз келістік. Басысы енді бәрі Қазақстанда, Қазақстан оқиғасы болған соң, біз мен басты неде болдым да, а ол кісі монтаж ретінде мониторда қарайды. Одан кейін басында біз қалай түсіретінін раскадровкасын жасап бірге. Барымташылар фильмін жапон көрермендері де тамашалай алады. Қараша айында бұл фильм Токио халықаралық кинофестивалінде көрсетіледі. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, оңтүстік Корея. Республикалық қазақ күресі федерациясының президенті ауысты. Спорттық ұйымды енді ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаев басқарады. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте белгілі болды. Бұған дейін федерацияны 6 жыл Арман Шораев басқарған болатын. Осы уақыт аралығында қазақ күресі ЮНЕСКО-ның дүниежүзілік мұралар тізіміне енді. Халықаралық федерация құрылды. Қазақстан барысы жобасы ұлттық идеяға айналды. Ал әлем барысы, Еуразия барысы, жас барыс және халық барысы жарыстар арқылы балуандардың әлеуметтік лифті қалыптасты. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламасында да ұлттық жәдігерлерімізді дәріптеу туралы кеңінен айтылған. Өйткені ұлттық спортта ұлттық сананы, ұлттық рухты қалыптастырудың ұлттық коды болып саналады. Күрес арқылы біздің қазақтың айдай әлемге танытқан абыройымызды асырған Қажымұқан бабамыздың жолын жалғастырып, қазақ күресін биік белестерге жетелеу маңызды да жауапты іс. Сондықтан федерация өкілдерінің маған артып отырған сенімдерін ақтауға тырысамын. Қазақ күресінің деңгейін арттыруға қатысты бірқатар жоспарларымыз бар. Алдағы уақытта осы салада жүрген азаматтармен бірігіп, сол шаруаларды жүзеге асырамыз деп сенімдімін. Түркістанда алғаш рет балалардың бизнес жәрмеңкесі өтті. Оған шаһардағы барлық мектептен 6-15 жас аралығындағы 100-ге жуық оқушы қатысты. Оны саусағынан өнер тамған жеткіншектер өздері жасаған заттары мен бұйымдарын саудаға шығарып тұтынушыларға ұсынды. Осылайша бүлдіршіндер күні бойы бизнеспен айналысып, кәсіпкерліктің қыр-сырын үйренді. Мұндай жәрмеңкелер балалардың бойында көшбасшылық, тіл табыса білу, дербестік және жауапкершілік сияқты қасиеттерді дамытуға көмектеседі дейді ұйымдастырушылар. Сондай-ақ шара барысында балаларға арналған бизнес тренинг те өтті. Мына дорожка мен мына кактусты өз қолымыздан жасадық. Бұл идея ең алдымен мен үнемі YouTube-дан осындай қызықты дүниелерді іздеп отырамын. Соның бірінен тапқан дүнием. Негізінде тастарды өзіміз арнайлап жинап келдік. Сұрансаң әдемілеп боядық бұларды. Бұны көпсі ойлайды, бұл жай дүние деп, негізі аяққа керемет массаж мына басқан сайын. Тағы бір ақпар. Ұлыбританияда атақты суретші Бэнксидің азғындаған парламент картинасы рекордтық сомаға сатылды. Бәс саудада кенепке салынған ең үлкен туындының ақтық бағасы 12 миллион долларға жеткен. Бұл бәс саудада ұйымдастырушылары күткен сомадан шамамен 5 есеге көп. Британ парламентіндегі депутаттарды маймыл бейнесінде көрсеткен шулы туындының ені 4, биіктігі 2,5 метр. Бэнкси оны бұдан 10 жыл бұрын салған. Әзірге айтарымыз осы, ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.